Хабарымыз жалғастырайық. Арқалық қаласында қараусыз тұрған әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер жаңғыртылады. Қайта жөндеуден өткен ғимараттардың бәрі халық игілігіне беріледі. Алғашқы 48 пәтер әлеуметтік топтағы азаматтарға беріледі. Баспана құрылысы аяқталуға жақын. Бұрынғы жатақхананың ғимаратында жөндеу жұмысы қарқын алған, қазір нысанның іші қайта жаңартылып жатыр. Баспана барлық заман талабына сай болады. Инженерный сеттердің бәрін уже тастап бітіріліп қалды уже, отопленияларды тоже бәрі тасталып бітірді. Демонтаж полностью жасалды мысалы. Қалай қарап отырсыздар материалдардың бәрін өзіміздің Қазақстан өнімінен алып келіп отыр. Мұндағы үш бөлмелі пәтерлердің көлемі 80 шаршы метр. Баспаналар кезекте тұрған 600 адамға кезең-кезеңмен үлестіріледі. Общая площадь данного здания. Бұл ғимараттың көлемі 2650 шаршы метр. Құрылысты шамамен жыл соңына дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Содан кейін жаңа пәтерлер әлеуметтік осал топтағы жандарға таратылады. Қазір қаладағы екі көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы тоқтап тұр. Біреуінің құрылысына жауапты мердігер жұмысын тиісінше орындамаған. Ал екінші нысанның салынуына қаражат мәселесі қол байлау. Біз техникалық тексеру жүргіздік. Оған сәйкес бұл үйге қомақты қаржы кететіні анықталды. Қазір бұл мәселені шешу үшін ерікті жеке кәсіпкерлерді іздеп жатырмыз. Арқалықта әлі үш ғимарат жаңғыртылады. Олардың екеуі педагогикалық университеттің қарамағына берілсе, қалған біреуі спорт кешені болады. Рустем Қайратұлы, Наталья Строкова, Сергей Трахтенберг, 24 KZ, Қостанай облысынан.